Облысымызда бүгін отбасы құндылықтарын ұлықтаған алтын шаңырақ байқау мәресіне жетті. Оған әр аудан қаладан үздік шыққан үлгілі әулеттер қатысты. Жеңімпаздарды анықтау оңайға түспеді, себебі сайыскерлердің қай-қайсысы да жеңіске лайықты. Бұл алтын шаңырақ номинациясын иеленген кентаулық Жұмашевтар отбасы. Тастанды сәбилерді бауырына басқан үлгілі әулет. Тәуелсіздік алған жылдары жұртынан таппай жүргенде отағасы Арнур балалар үйін ашқан. Алды институтта оқып отыр, күйеуі шықты, той болды, құда шақырдық. Сонда үлкен тамаша болып жатыр. Сондықтан барлық отандастарымды мейірімді болуға шақырамын. Елге қызмет істеуге шақырам. Ал Кулгиновтер отбасы үшін темірдей тәртіп маңызды. Ұзақ жыл ішкі істер саласында қызмет атқарған Сидір ата жары Назипамен 9 перзентті өсіріп, қызын қияға, ұлын ұяға қондырды. Отбасы мүшелері кілең билік биігінен көрінгендер. Мынау елбасының сындарлы саясатының арқасында өтіп жатқан үлкен мереке тойға лайықты жасалған шара. Осыны ұйымдастырушы мына оңтүстік Қазақстан облысының басшыларына, телевидениеге бәріне үлкен алғыс. Ал шымкенттік Мелдебековтер әулетінің тірегі Әбдімұрат ақсақал 35 жыл қарапайым жүргізуші болған. Бүгінде 13 перзенттен 49 немере, 7 шөбере тарап отыр. Байқауға қатысушылардың әрбірі осындай жетістікке ие. Сондықтан болар қазылар алқасы ақтық сында әділ болуға тырысты. Қатысқан отбасылардың әрқайсысы 50 жылдан астам отандасқан ерлі-зайыптылар, отбасының жылулығын, отбасының татулығын ешқандай да бір жылтыраған дүниемен ауыстыруға, алмастыруға болмайды. Егеменді елге қызмет жасайтын ұрпақты тек толық отбасы. Атасы мен апасы бар, әкесі мен шешесі бар. Тек сондай ұрпақ тәрбиелетінен мынау дәлел осы байқау. Жалпы байқау шарты екі кезеңнен тұрды. Алғашқы іріктеу ақпан айының 15-29 аралығында өтті. Жеңіске жеткендер облыстық сында топ жарды. Бас жүлде кентаулықтарға бұйырды. Ал бірінші орынды Төлебей ауданынан келген Кембаевтар отбасы еленді. Облыстық мәдениет басқармасы мен Қазақстан Шымкент телеарнасының ұйытқы болуымен өткен шара келер жылы да жалғасын таппақ. Эльмира Тұрлыбек, Батыр Оразбеков, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат.